Армысыздар, бүгінгі сабағымызда JavaScript тілінде скроллинг, теріс айналдыруды жасауды үйренетін боламыз. Бұл дегеніміз скроллинг, енді теріс айналдырудың орысша аудармасы плавная прокрутка. Білесіздер, лейдинг сайт құрған кезде пайдаланушыға ыңғайлы болу үшін соңғы бетіне жеткен кезде осы scroll to top деген бізге батырма қажет. Осы батырманы басқан кезде қайтадан үстіне, яғни плавная прокрутка ретінде жүргізіліп, бастапқы менюге әкеледі. Осыны JavaScriptте қалай жасайтынымызды қарастырайық. Ол үшін әрине бірінші папка ашамыз. Папканың атауын береміз, яғни JS дей салайық. Осы папканың ішіне мен өзіме қажетті файлдарды ашамын. Бұны біз Sublime Textте ашамыз. Сол үшін Sublime Textті ашып, new file, әдеттегідей new file, осы файлды кезек-кезегімен сақтаймыз. Біріншісі бізде әрине index.html, мен өзімнің папкамды JS осының ішіне сақтаймын. index.html. Келесі файл бізде CSS. Барлығын қасына сақтай беремін, жеке папка ашпай. Бұл бізде style.css. Сақтаймыз. Келесі файл бізде JS. Жаттап алды деген ойдамын. script.js. Сақтаймыз. Неке бізге қажетті 3 файл құрылды. Енді бірінші құрылысын біз HTML құжатында құрып аламыз. Бұл бізде атауы документ бола берсін. Тақырыпшаның аты документ, және де барлық CSS, JS құжаттарымды мен енгізуім қажетпін. Яғни сілтемесін көрсетеміз. Бұл жерде атауы style.css. CSS құжаттікі, ал JS-тікі script тек арқылы, және source бізде script.js. Мінекей, мен ешқандай папканы атауын бермедім, тек қана файлдың атауын енгізіп жатырмын. Себебі осының барлығы бір папканың ішінде орналасқан. Денесіне біз енді қарапайым мысал ретінде сөздерді енгізейік, оны p тегіне аламыз, және де осы p тегіне класс берейік. Идентификатормен жұмыс істеп көрдік, енді осы жолы класспен жұмыс істеп көрейік. Бұл жерде класстың атауы текст болсын. Енді білесіздер, Emmet плагинында бізде lorem деген, lorem tab дейтін болсақ, бізге мінекей дайын тексттерді енгізеді. Тағы да lorem деп көбірек тексттерді енгізейін. Lorem және tab белгісін басасыздар. Бірден Emmet плагины осы бар тексттерді, яғни дайын сіздерге шаблонды енгізіп отырады. Ұзақ ретпен сақтап, ашып көрейік. Мінекей біздің текстіміз енгізілді. Енді бұл бір жолда көрсетіп тұр. Қазір біз CSS стилін беру арқылы бұны ұзын жолға қысқартатын боламыз. Енді бізге баттың кнопка керек, яғни осы кнопканы басқан кезде төбеге қарай қайтадан жылжып орнына келетіндей. Ол кнопканы біз баттың тег арқылы құрамыз. Және де оған идентификатор берейік, яғни ID. Идентификатордың атауы топ болсын. Топ дегеніміз ол жоғары деген сөз. Тағы да бұны өтетіп көрейік. Мінекей, топ деген батырмамыз енгізілді. Енді бұл жерде біз CSS-ке дизайн беру қажетпіз. Енді анау айтылықтай дизайн болмайды. Тек қана текстімізді, классты беретін болсақ, біз нүкте арқылы береміз. Идентификаторды решетка арқылы. Енді біздің бірінші текст деген сөзіміз класс болғандықтан нүкте және текст деп бердік. Бұл жерде width береміз. Ұзындығын 50 пиксель деп алайық. Қысқартылған түрде болсын. Ctrl-S, көрейік не шыққанын.
мінекей. Мына тезетін болсақ, көптеген сөздер енді бір жолға ғана өсіп ұзағына шықты. Сіздер лейдинг сайтты құрған кезде де осындай болады. Бір блоктан бастап астыға қарай осылай түсе береді. Одан кейін жоғарғы көтерілетін кезде, бірден топ деп кнопканы басқан кезде бізді жоғарыға жеткізу қажет. Енді тағы да бір стильдер беріп кетейік. Бұл қозғалып кетпейтіндей болу қажет. Топ деген кнопкамыз идентификатор, позиция береміз. Позициясы фиксет болсын, яғни фиксированный. Және де right. Right бізде 30 пиксель. Және bottom бізде 30 пиксель болсын. Сақтаймыз. Енді обновить етіп көрейік. Мінекей, фиксированный дегеніміз, бұл біздің кнопкамыз, мінекей мынау текст жүріп жатыр, бірақ кнопка әлде тұр. Бұл мінекей CSS арқылы жасалынады. Кнопкамыз егер фиксированныйды алып тастайтын болса, ол бір астында ғана тұрып қалады, ал фиксация жасаған кезде бұл экранға жабысып қалады. Мінекей мына біздің экранымызға жабысып қалды. CSS бойынша біз енді осыны JS арқылы функциональность беруіміз қажет. Ол үшін JavaScript файлды ашамыз, және де осында бізге қажетті сценарийді енгіземіз. Бұл дегеніміз window, яғни окошко, onload, 10, функция. Функцияның атауы әзірге бізде жоқ. Аргументінде берілмейді. Және де денесіне бізде var. Айнымалын енгіземіз. Scrolling тик айнымалын атауын. Scrolllet нүктелі тұр. Және де уақыт берейік. Var timer нүктелі тұр. Және де осының барлығын экранға шығарып көрсетеміз. Документ нүкте. Get element by ID. Бізде батырман атауы топ. Және де оны басқан кезде он клик. Бізде функция жүзеге асуы қажет. Оны ашатын болсақ, бұл функцияны, бұл жерде scrollet, яғни window, нүкте, page, you offset, нүктелі тұр, scroll to top, нүктелі тұр. Осы функцияны құрып аламыз. Кейінгі екінші функциямыз біздің аты scroll top, scroll to top. Және де аргументінде бізде бос орын болу қажет. Ал денесіне жазамыз егер де осы scrollet айнымалысы 0-ден үлкен болған жағдайда біз тереземізді, яғни scroll to top 0-ден 0-ге, яғни жоғары көтеруіміз қажет. Нүктелі тұр. Scrollet. Сен осы scrolletке және аламыз 50. 50-ді аламыз. Бұл дегеніміз 100%-дің 50%-ға дейінгі прокруткасының көлемі. Ал таймер бұл бізде өлшемі. Яғни таймер 10 set timeout scroll to top 200 нүктелі үтір. Әйтпесені ұмытпаймыз. Әйтпесе бізде тазалап отыру қажет.
clear timeout, яғни таймер, нүктелі үтір, және window, нүкте scroll to емес, бұл жерде scroll to болады. Ол бізде 0-ден 0-ге тең. Нүктелі үтір. Ctrl-S. Енді тексеріп көрейік. Браузерді обновить етеміз. Мінекей астыға түсіреміз. Барлық сөздерді топты басқан кезде мінекей бірден үстіне шығарып берді. Бұл енді плавно емес, тез болып кетті. Мінекей астыға түсірем, топты басам, мына шетке қарап отырыңыздар. Яғни бірден төбеге қалап көтерілді. Мінекей осындай түрде біз ақырын ғана осындай кнопканы, яғни лендинг құрған кезде жоғары қарай апаратын кнопканы JavaScript тілінде CSS-ті HTML-ді қолдану арқылы құрастырдық. Бүгінгі сіздерге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса комментарий астына қалдырыңыздар, және де каналға тіркелуді ұмытпаймыз.